Сәлеметсіздер ме? Компьютерлік желілер пәнінен үшінші дәріс. Деректерді тасымалдау ортасы, яғни соның ішінде сымдық және сымсыз желілер. Дәрісіміздің жоспары байланыс жүйелерінің жіктелуінен хабарланмен. Сигналдардан, электрлі сигналдар түрі, телефон байланысының сигналы, дыбыстық тарату сигналы, факсималды және теледидар сигналдары, теледидар және деректерді тарату сигналдарынан тұрады. Енді байланыс арналары немесе мәліметтерді жіберу арналары дегеніміз, бұл аралық аппаратура және ақпараттық сигналдар, яғни мәліметтерді жіберетін физикалық ортаны айтамыз. Байланыс арналары ақпарат көзімен ақпаратты қабылдағыш арасын байланыстырады. Жалпына байланыс арналары екі түрде болады. Сымды арналар және сымсыз арналар болып бөлінеді. Мына сымды арналардың өзі бұлар әртүрлі түрде болады. Сымды арналарымызға естілген опты талшықты кабел және коаксилді кабел болып бөлінеді. Ал енді сымсыз арналарымызға радиоканал және спутникті арналар жатады. Енді естілген қосым, бұның орысша видая пара дейді, естілген қосым бұл байланыс кабельдерінің бір түрі, пластик қабықшамен қапталған өзара сымдар жұбы. Есту сымдарының бір жұбының байланысын арттыру және келесі электромагниттік кедергілерді азайту мақсатында жасалынады. Берілген кабель түрі ең арзан және кеңінен таралған байланыс түрі болып табылады. Жұлдыз топологиясы бойынша жасалған жергілікті жерлерде кең қолданылады. Бұл кабель түрінде монтаждау жеңілдігі және естілген қосым жеткілікті кедергіге төзімді, мәліметтерді жіберу жылдамдығы 1000 мегабит секундқа дейін есептелінеді. Мынау енді алдарыңызда тұрған қосым сымдардың түрлері, бұлар әртүрлі түрде болады, көбіне жергілікті локалдық желіде қолданылады. Коаксилді кабел бұл мәліметтерді үлкен қашықтарға жіберуді қамтамасыз етеді. Компьютерлік желілерді жасауда қолданылатын естілген қосымсыз витая параға дейін шыққан еді. Кабелді телевидение, авиация, ғарыштық техника, тұрмыстық байланыс жүйелерінде қолданылады. Енді коаксилді кабель бұл электрлік кабельдің бір түрі болып табылады. Коаксилді кабельдер ақпаратты 10 мегабит секунд жылдамдықпен 185-90-500 метр ара қашықтықта жібере алады, яғни қысқа ара қашықтықта жібере алады. Олар қалыңдығына қарай қалың жұқа болып бөлінеді. Мынау міне коаксилді кабельдің сыртқы көрінісі, бұл ішінде ортасында кабель, ол сыртында қапшықтығы, алюмин қапшығы бар, одан диэлектрик бар және фольга мен қапталған болады. Енді оптикалық талшықты кабель, оптикалық өткізгіштер қымбаттырақ өзінің бағасы, олар шыны талшықты кабель деп те аталады. Олар арқылы мәліметтер тарату жылдамдығы секундына бірнеше гигабитке секундына жетеді.
жаюу мүмкүн, жоюу мүмкүндүгү 30 километрден астам аралыктарда жумуш жасоого болады. Сырткы асер жок деуге де болады буга. Казыркы убакта бул опто талчыкты үчүн эң кымбат туратын кошулуу электромагниттик полялар болатын жана кайталанууларды пайдаланбай акпарат өтө үлкөн аракачтарда берүүдө талап ететин кезде колдонулады. Олар төмөндөтүүгө каршы касиеттери бар. Өткөнү оптикалык талчык кабелиндеги бөлчүктүү техникасы өтө кыйын. Оптик талчыкта сызыктар үлкөн көлөмдө маалыматтарды өтө жогору жылдамдыкта жылжууна арналган. Өткөнү олардын сигналдарды өшпөйдү жана билинбейди. Келеси бул жергиликтүү желидеги радио арналар. Жергиликтүү желилерде сымсыз байланыштын калыптасууна бул Wi-Fi технологиясы жатады. Wi-Fi эки тартипте кошулууну камтамасыз этеди. Бул нүктө-нүктө, яғни қосылған екі дербес компьютер үшін және инфрақұрылымды байланыс, яғни бірнеше дербес компьютерді бір рұқсат ету нүктесіне қосылған жағдайда қолданылады. Мәлімет алмасу жылдамдығы нүкте-нүкте байланысында 11 мегабит секундқа дейін, және ал инфрақұрылымды байланыста 54 мегабит секундқа дейін осы аралықтарда жылдамдығы осы аралықтарда болады. Жылдамдық қосылған компьютерлер саны мен рұқсат ету көзінен қашықтықта болуы да мүмкін. Енді құрылымдық кабельдер стандарттары бұл NCTE-568A, бұл кабельдің қолданылу мақсаты коммерциялық ғимараттардың телекоммуникациялық кабельдердің стандартына жатады. Бұл 95 жылғыдан стандартқа байланысты. Келесі бұл кабельдің стандарты ICO-IAC 11801. Бұл ақпараттық технологиялар тапсырыс берушілердің ғимараттарына арналған құрылымдық кабельдік жүйе. Бұл 1995 жылғы шілдеден бастап стандарттар қабылданған жылдарды айтам. Және EN-501-73 ақпараттық технологиялар құрылымдық кабельдік жүйелер. Бұл да 1995 жылы қабылданған стандарттарға қатысты. Енді құрылымдық кабельдік жүйе дегеніміз не? Бұл жалпы белгіленген талаптарға сай бір үйде, үйлер кешенінде коммуникациялық белгілер беретін орта және кабель, коннекторлар, біріктірілетін кросс-панельдер, ақпараттық розеткалар және де басқа да жабдық кіретін кешен. Құрылымдық кабельдік кешен құрылымы үш жүйеден тұрады. Ол магистралды территориялық жүйеше, магистралдық ғимараттық жүйеше және көлденең жүйеше түрінде болады. Енді осы жүйеге қойылатын талаптар қандай? Жүйеге төмендегідей талаптар қойылады. Құрылымдық кабельдің кабельдік жүйеде жоғарыда аталған кабельдік стандарттың талаптарына сай болу керек. Барлық қолданылған материалдар мен телекоммуникациялық жабдықтар кабельдік стандарттың талаптарына сай келу керек. Міне осындай стандарттары болу керек. Келесі бұл құрылымданған кабельдік жүйелердің қасиеттері. Олар төмендегідей. Әмбебаптылығы, яғни құрылымданған кабельдік жүйелер мен жүйелі
uyumdaşkan bolsa, lokalde esiptew jeldegi kompüterlik akbarattardı jiberuwdin birden bir ortası bola alady. Kızmet mezdiminin ulgaytyluwy, jaňa kurulumdanğan kabeldik jüýeniň eskiri wagty 8-10 ýyl boluwy mümkin. Kelesi jaňa tutunuşçular kosulgan kezde jäne olardyň oryn awustyrgan jagdaýdaky kunnyň tömendetilýär. Kabeldik jüýeniň kuny köbinesi kabeldin bagasy menen emes, onuň jürgizilgen jumustyň bagasy menen bagalanady. Kelesi jelini oňay kengeýtüwdiň mümkindigi kurumdyk kabeldin jüýesiniň köbinesi onuň bagasyna jüý modüldik bolup tabylady. Sonuçtan onu jeñil ösürüwge boladı. Al karajat ben kommunikasiyalyk jöylerdiň jaňa talaplaryna say, jaňa kurulularga köçüwge boladı. Kelesi, kizmettiň senimde jolu menen kamtamasyz etüw, kurumdalgan kabeldik jüýe kizmet etüwdi jäne izdeuwdi jeñildetedi. Kelesi bul senimdilik. Jöylerdiň kasiýetleri bul kurumdalgan kabeldik jüýe öte senimde, sebebi adette onun barlık komponentlerin jäne teknikalık kamsızlandıruun bir öndürüstük firma jasaydı. Mine bul bugünkü kompüterlik jeler pänin 3-därisimiz.